Армысыздар, құрметті ұстаздар, оқушылар және қонақтар. Қазақстан Жазушылар одағының мүшесі, ақын Қалқаман Сариннің 45 жас мерейтойына арналған «Жырдың гүлін терген ақын» атты әдеби кешімізге қош келдіңіздер. Қуат алып Абайдың тіл күшінен, жыр жазамын Абайдың үлгісімен. Абай болып танылсам бір кісіге, Абай болып тірелем бір кісіден. Өлмеу үшін, құлқымды жемдеу үшін, мен дағы өлең жазбаймын ермек үшін. Жаздым үлгі жастарға бермек үшін, Абай жаққан бір сәуле сөнбеу үшін деп, Абайды, Мұқағалиды үлгі тұтып, сөз құдіретін танытқан айбынды ақынымыз, қазақтың қара өлеңін кие тұтқан. Жүрегінің түбінен қайнап шыққан асыл жырларымен қалың жыршылықтың махаббатына бөленген. Қол жетпес көрікті арман, сезімге серік болған. Сенбісің аққу құсым, айдынға келіп қонған. Айтайын жүрек сөзін, бағыма тілек жүзің. Бұл жүрек сені іздейді, үлбіреп жібек сезім. Айымда сен, күнімде сен, жанымды тербейсің күлімде сен. Жанымда сен, бағымда сен, сүймесем сені сәуле. Мынау қытымыр қыз тұр әлі кірпігіне мұз қатып, ызғырық жел соғады, ызғырық жел, ызғырық жел соғады тұла бойды сыздатып. Бізге жеткен көктем жоқ жеткенмен мезгілі, жырлағанмен көктер боп болмайды екен сөз құны. Құстар хабар бермейді кешігуде көктемім, күндіз көргім келмейді күндіз менің. Барып қайттым баққамын көктем іздеп көшеден, іздегенмен таппадым оған куә осы өлең. Бар бақытты биылғы көктем алып келердей, көптен күткен сыйымды көктен алып берердей. Күтіп жүрмін мен оны, көңілге сол қуаныш жалықтырды, себебі жатып қалған мына қыз. Еркіндігім, қасиеттім, қастерлім, өзің барда өзегімде жоқ шер мұң. Кеше сенің келбетіңді арман қып, боданы да бұғауландық бас келдің. Бабалардың басын тігіп бәйгеге, аналардың жанарыңа жас бердің. Уа еркіндік, қош келдің. Өзегімді өлке ораған қоғамда, өз үйіме өзім өгей болам ба? Боданы да бұғауландық бас келдің. Желтоқсанда жалың атып жастығым. Құлатпа байрағыңды, сөнгенінше суалатып көз қайнарын, аузындағы өзінің өз ұранын, шырқа кетсін ғаламда кезіп әнін, дақ түсірме даңқына жатыр мұнда, абыройын айбарын сезім арын. Ту әнұран елтаңба үш қасиет, үш. Жақсылық жасасаң жарыңа жаса, жанарда жал. Жақсылық жасасаң жарыңа жаса, жанарда жанар жалт сезім, жарыңның жанған бағынан аса, жалғанда не бар айт өзің. Жақсылық жасасаң балаңа жаса, жаратқаннан берген сол бақыт, ұл қызың оны бағаламаса, ұрғаны құдай сорлатып. Жақсылық жасасаң ауылыңа жаса, жәудіреп қалған жас кезің, барғанда сені бауырыңа басып, бақытқа бөлер басқа кім. Жақсылық жасасаң ағаңа жаса, арқа тұт асқар тауыңды, ал олар шіркін алаламаса, артынан елген бауырды. Жақсылық жасасаң ініңе жаса, жат бауыр болма жоқ десін, күнара емес күніге жаса, күдерін үзіп кетпесін. Тәуелсіздік тұмарымсың, бар қазаққа тәңір өзі тарту еткен, бәйтерегім, шырағымсың, басына бақ қонған елім көркем. Қазақстан, Қазақстан, жаса менің ұлы далам мәңгі. Қазақстан, Қазақстан, мақтанышпен арнадым мен әнді. Қазақстан, Қазақстан, жаса менің ұлы далам мәңгі. Қазақстан, Қазақстан, мақтанышпен арнадым.